Бүгін маусымның 4-ті. Бұл күні әлемде және Қазақстанда қандай айтулы оқиғалар болғанын білесіз бе? 4-ші маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні. 1992 жылғы 4-ші маусымда тәуелсіз Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері алғаш рет бекітілді. Биыл бұл айтулы мерекеге 29 жыл толады. Мемлекеттік рәміз елдігіміздің белгісі, тәуелсіздігіміздің нышаны. Туды, әнұранды, елтаңбаны қастерлеу кім-кімнің де борышы екені анық. Тудың авторы Шәкен Ниязбеков. Елтаңбаның авторлары Жандарбек Мәлібеков және Шота Уәлиханов. Сондай-ақ бүгін Тонга корольдігінің ұлттық мейрамы, тәуелсіздігін жариялаған күні. Тонга корольдігі Тынық мұхитының оңтүстік-батысында Вавау, Хапай, Тонга-Тапу және басқа да шағын аралдарда орналасқан мемлекет. Әкімшілік жағынан 5 округке бөлінеді. Астанасы Нуку'алофа қаласы. Ресми тілі Тонга және ағылшын тілдері. Сонымен қатар бүгін Ингушетия Республикасының құрылған күні. 1992 жылы Ресей Федерациясының жоғарғы кеңесі Ресей Федерациясының құрамындағы Ингуш Республикасын құру туралы заң қабылдады. Мерекеге қоса дәл осы күні тарихта есте қалған оқиғалар да атап өтеді. 1664 жылы жаңа Амстердам қаласының атауы Нью-Йорк болып өзгерді. 1826 жылы Третьяков галереясының негізі қаланды. 1921 жылы Францияда әлемге әйгілі Шанель номер 5 әтірі шықты. 1975 жылы Ұлыбританиялық The Rolling Stones музыкалық тобы бады соқтарының арасында бірінші болып, КСРО-да әндері орындалғаны үшін гонорар алатын болды. 1944 жылы Қазақстан қайсар қызы Әлия Молдағұловаға Кеңес одағының батыры атағы берілді. 1992 жылы Қазақстан президенті жанындағы кәсіпкерлер одағы құрылды. 2000 жылы Иран қазақтары тарихи отанына орала бастады. Нәтижесінде Қазақ еліне 732 отбасы немесе 3661 адам көшіп келді. 2000 жылы Алматы облысының Жаңалық ауылында Сталиндік геноцид құрбандарын қайта жерлеу рәсімі өтті. Үлкен қабірдің ішінде Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров және Қазақ зиялы қауымының басқа да өкілдерінің сүйектері бар. Ал енді 4-ші маусымда дүниеге келген танымал тұлғалардың есіміне тоқтала кетейік. 1777 жылы Ресей империясының генералы, дипломат, мемлекет қайраткері Алексей Ермолов дүниеге келді. 1929 жылы Грекияның 8-ші президенті Каролос Папулиас өмірге келді. 1959 жылы Үндістанның танымал кәсіпкері, миллиардер Анил Амбани дүниеге келді. 1970 жылы Польшалық және швед әртісі Елена Курдевич және 1975 жылы дәл осы күні америкалық актриса, фотомодель, қоғам қайраткері Анжелина Джоли өмірге келді. Сондай-ақ бүгін Қазақстанның халық әртісі, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері әнші Нұржамал Сембаеваның туған күні.